Қайырлы күн! Жаңа шыққан күнді көрген бір ғанибет, жаңа ашылған гүлді көрген бір ғанибет демекші, гүл өмірдің сәні, гүл өмірдің нәрі атты челленджіне мен де ат салысамын. Бүгін бәрімізге жақсы таныс сингониум гүлін отырғызамыз. Сингониум кең таралған және гүл өсірушілердің ең сүйікті гүлдерінің бірі. Оның себебі әдемілігінде және күтімінің жеңілдігінде болып тұр. Бұл гүл бөлмедегі көмірқышқыл газын жұтып, оттегін бөледі. Сондай-ақ бөлме ішін ылғалдандырып, уытты заттардан тазартады. Ал енді гүлімізді отырғызуға кірісейік. Алдын ала дайындалған ыдысымызға топырақты салып, ортасын ашып, гүлімізді егуге кірісеміз. Міне, осылай гүлімізді егеміз. Сонымен гүлімізді егіп болдық. Енді оған су құйып, жарық жерге қоямыз. Гүл дегенім әдемі ғой, әдемі, неткен сұлу гүлдердің әлемі. Жарық сәуле түсіп тұрар гүлдерге, хош иісін таратады әлемге.